Қасым Жомарт Тоқаев Өзбекстанға жұмыс сапары барысында Шавкат Мирзиёевпен бірге ежелгі Хиуа шаһарының тарихи орталығындағы Ишан қала қалашығына барды. Бұл ЮНЕСКО-ның дүниежүзілік мұралар тізіміне Орталық Азиядан енген алғашқы ескерткіш. Бұдан кейін президенттер Куниар кешенін, Шерғазы хан және Мұхаммед Амин Инак медреселерін, Жұма мешіті мен Таш Хаули кешенін аралап көрді. Мемлекеттер басшылары Хиуаның орта ғасырлық шайыры, ағартушы, ойшыл Палуан Махмұт кесенесіне зиярат жасап, оның рухына құран бағышты. Сондай Хорезм сәулет өнерінің бірегей ескерткіші Нұролла Бай сарайына бас сұқты. Сарай Саябақ кешені 19-шы ғасырдың басында 2-ші Мұхаммед Рахим хан өзінің ұлы Асфендиярға арнап, хиуалық бай көпес Нұролланың иелігіндегі үлкен бақтың орнына салдырған. Екел басшылары Хиуа хандығының бас уәзірі болған Сейт Ибрагим Қожаның үйін Беш Хаули кешенін көрді. Сосын 19-20 ғасырларда түсірілген фотосуреттердегі Хорезм көрмесін тамашалады.